сабағымызда құдайдың ажайып кітабының баслануын, яғни ескі келісімді үйренеміз араңызда біреулеріңіз ескі келісім зерікерлі һәм қызық емес деп ойлауыңыз мүмкін бірақ сабағымыздың дауамында құдай өзінің адамдарыменен қалай қатынасқанын һәм дүние адамларға адамдарға өзін көрсетіп баслағанын көресіз Ескі келісім, дүнияның жаратылу менің басланып, адамлардың құдайды жақсы көріп, ғам оған қызмет ету үшін жаратылғаны хаққында дауам етеді. Бұл өмірдің хар келі ойлы бейік соқпақлары, адамларды құдайдан ұзақластырса да, құдай хәмі ақт садық қалып, ақыры ұлы Исаны, соңғы жоап ретінде бұл дүнияға жібергенін көрсек болады. Ескі келісімдегі басқа қақырамалар менен сізлерді тез таныстырып шығайын. Бағдағы адам адыменен havo күна қылды. qilды жәнет бағынан қуып шығарып жіберілді. соң жаман машқалалар басланады. кайн інісі авелді өлтіріп қояды Дүния барған сайын жаманласып бара берді сонда құдай болды жетер дүниені топан су бастырып қырты таслайман деді сондай hәм қалды нух хам оның хаялы оның үш жұлылары хам олардың хаяллары кемеге кіріп құтқарылды соң уақыт өтіп кеме арара таулары үстінде тоқтады мен енді бұндай жер жүзін жоқ кететігін топан су қылмаймын деп келесі ретінде бұлттарға өз айқұлағын жайластырды мен енді тазадан баслайман деді соң қалдейлердің ор қаласынан ибран болды құдай оған мен саған көрсететұғын елге бар деді ибрам менен көп жоллар жүреді інісі лутпенен жәнжелесіп қалады hәm бір бірінен бөлініп Жауызлыққа толы садом һәм гамора қалаларын құдай қиратып таслады бірақ ибрайымды өте қылынған жерге алып барды құдай оған сенің ұрпақларыңды, теңіз құмындай аспандағы жұлдызлардай есап сансыз қалып көбейтемен сеннен ажайып халық келіп шығады деді бірақ ибраым бейперзент еді одан ұрпақлар қалай пайда болады сара қартайған болса да ажайып нәрестелі болды бірақ сонда да уақия қуанышлы түрде таусылмады Ибраим ұлы сақты құдайға құрбандық қылажақ еді бірақ соң ондай болмады құдай оған орнына қошқарды жіберіп ысақты құтқарып қалды Ибраим, соң ысақ туылды ысақтан яқ туылды Яғып көп балалы болды оның ең сүйікті ұлы юсуп еді Юсіптің көп реңі шапаны бар еді оны ажағалары жек көрді һәм одан құтылуға әрекет етті юсіпті өлтіруге қоллары бармай оны мұсырлы саудагерге сатып жіберді Ашылық жылдары басланып, олар мысырға барады юсуп мысырда оларды бағады һәмме қуанышқа толады арадан 400 жыл өтеді таза юсуп үшін израиль алады құдай мұсаны нәрестелік уақытынан бастап күшті әскер қалып көтереді Ажағасы жағасы менің біргелікте өз қалқын азат етеді он апаттан соң Харон Израил халқын қойып жіберді олар қырық жыл иордан шекараларында адасып жүрді мусаға рұқсат етілмеген жерді ешуа басып алады олар бізлеге патша керек дейді шауылды патша етіп сайлайды ол жақсы басқарып баслайды бірақ ақыбетінде жаман таусылады шауылдан соң құдайды шын жүректен сүйген дауыт таққа отырады ол құдайға бақшылап жырлардың жинағы забур кітабын жазған киянет һәм бұзықшылық қылмасынан алдың Дауд ұлы патша еді ол жаратқан иеден кешірім сұрауы керек Тақтқа баласы сұлайман отырады соң жаман күлдер беттер ауырласып кетеді арха райондағы патшалық тұтқылыққа ұшырап алып кетіледі құбыла район патшалығы көп емес аз ғана уақытқа шекем күшті болып тұрады ақырында оларды хам тұтқылыққа алып кетеді еремия ерусалимде қалады данияр менен вавилонияға кетеді 70 жыл өтті данияр һәм оның үш жорасы сенімін жоғалтпады құдайдың адамлары күшілі болып бара берді соң құдай израиль халқын қайтару үшін нехимияны көтереді ол досты Езра менен бірге қиратылған иерусалимді қайта тікілеу үшін қайтады шіркеуді қайта тікіледі құдайға алғыс мақтау айтуға адамдарды рухландырды haм оның ізнен еруге үндеді төрт ғасыр соң жаңа келісім кіріп келеді бірақ ол ескі келісімнің уақиясы ескі келісімнің екінші бөлімі даналық әдебиеті деп аталады ол көплеген харқилы кітаплардан ибарат болып хақиқи өмір һәм адамлардың машқалалары хақында айтады мысалы үшін Израил халқы алғыс мақтаулар айту үшін пайдаланған қосық кітабы сабурдан ибарат». құдайға алғыс мақтау айту үшін олар хәр қапте сол сөздерді пайдаланған оларды біздер де пайдаланамыз ямаса хкметлер кітабы ол ақыл даналық даналықпенен істіту әділдік һәм қадалықты өзлестіру, әдептілік һәм тәрбие сияқты мазмұнларды өз ішіне алған қосқылар қосығы кітабы бұл еркек һәм қаял ортасындағы қарым қатынастағы болған хәр қилі сезімдерді сөздер жеткеріп жеткіріп Уазшы кітабы бұл өмірдің ауыр қиыншылықтарын басынан өткерген адам тарапінен жазылған мұқаддес кітапта бұлардың болғаны ақметлі бір кездері масиқиларды уақыт бақытлы деп айыплайды бірақ негізі ондай емес бірақ уаз кітап біздердің өміріміздің қараңғы һәм қиын тараптерін өлім һәм жасау үшін күресіп атырған адамды көрсетеді соның үшін уа кітап мұқаддес кітаптың ішінде болғанынан қуаныштымын себебі бір кездері басымыздан өткеретін қиыншылық һәм құдайдан сұрайжақ болған сұрауларға ескі келісімдегі данышпандар әдебияты олардың һәммесіне күнделікті өмірімізде хақиқатпенен жауап береді біздер жалила теңізінің бойындағы сұлу әйемді тебере қаласындамыз ол біздерге ескі келісімнің құдіретті дүниясының хақиқаттары көз алдымызда кенейіп барғанын ұсы қалада көрсетеді ескі келісімнің ақыры баслы бөлімі пайғамбаршылық деп аталады онда үлкен жазулар бар ишая еремия әм кішкене пайғамбарлар деп аталған кішкенірек кітаптар ham бар не үшін оларды кішкене пайғамбарлар деп атаған олар ақіметсіз болғаны үшін ба Яқ. олардың кітаплары қысқа көлемде жазылғандығы үшін олардың қабарлары, адамдардың өмірлерін пүткіл халқылы үші ахыметке ие бұл тек қана әлемгі тарихты үйрену емес Яқ. бұл хақиқи өмір жауызлыққа қарсы тұру жақсыны рухтандыру ажайып пайғамбаршылық пайғамбаршылық екі нәрсені білдіреді бірінші бұл келешек хақында ойлау ескі келісімдегі пайғамбарлар алдыға келешекке қараған олар көп нәрселерді алдыннан айтып өткен мысалы үшін исаның келуі кішкене пайғамбар михо бұл жерден 100 км құбылар айында жайласқан исаның туылу керек болған кішкене бетлекім халасы айтып өткен михо келешекті көріп оны хаяжанға толып айтқан Ишайы өз кітабының 52 екінші һәм 53 үшінші бапларында масихтың өлімі һәм атанақ ағашқа қағылуын көрген бұлар құдайдың келешекте не іслер қылу пайған баршықлары болып табылады екінші бөлім алдыннан көру менен толығырақ сүндіруден ибарат пайғамбарлар адамдарды жақсы қылғанында оларды мақтап жаман қылғанында қарсы күресуді жақсы орындаған құдайдың айтып келатырғанын естетіп тұратығын пайғамбарлардың пайғамбаршылықтары біздерге хазіргі күнде не үшін керек бұл пайғамбарлар адамлардың һәм құл қалықтың жүреклеріне қалай сөйлеу керек екендігін білген солай етіп бүгін құдайдың сөзі біздерге жеке өмірлерімізде жәмиетімізде ham милли өмірлерімізде жақсы іслерді рухландырып жаман істерге қарсы тұруды пайғамбаршылық қылып айтып жатыр құдай оларды ескі келісіндегі пайғамбарлар арқалы қылған егер рұқсат берсек ол бүгін ғам әмелге асырады. Ескі келісімнің бұндай ескі кітаплығы мың жылlардан кейін һәм қазіргі күнде біздерге қандай ақметі, һәм тәліматы бар екенін ойландырады не үшін ақметлі? Қазір күнде аhмиyетlі болған нәрселер алдын қам аhмиyетлі болған мысалы демалу ауқатлану, дослық сүйіспеншілік ескі келісім жәметтің текарғы қатриятлар хақында болып табылады олар шығу кітабының жиырмаыншы бабындағы 10 бұйрықта жиналған тарихтың хеш бір жерінде бұл бұйрықларға сеніп пайда көрмеген жәмиет болмаған неке бұзба Әш бір адам нәрсесін күсеме адам өлтірме бұл тикарғы қадір қымбатымыз көп жыллар даvoмында өзінің хақиқатылығын сақлап кележатыр һәм ескі келісімді ашып қарағанымызда құдай жаратқан иеміз тек жеке адамды емес ал барлық жәмият хақында қайғыратұғынын көреміз құдай жәметіміздің қауіпсіз жер болуын қалейді ерлі зайыптылар балалар һәм шаңарақлардың қауіпсіз жерде болуын қалейді оның он бұйрығы біздерді қауіпсіздік һәм тыныштықпен taminlaydі егер бұл бұйрықлар бекар qiliнып о'рынланбаса жәmiyatтіміз тәртіпсіз нызамсыз һәм жауызлыққа айланады егер бұл бұйрықлар орынланса, өзлеріміздің перзенттеріміздің һәм бүткіл адамзаттың күллеп жайнап жасайтұғын жәмиет орнына айланамыз бұл әлемгі даналық мың жаулар алдын қандай ахметке ие болған болса hазіргі күнде һәм сонша ahamiyеtке ие біздер енді сыртқа шықтық қазір ескі келісімдегі көп уақиялардың болып өткен жері орта шығыстамыз бұл жерлерде көптеген қарама қарсылықтар ұрыслар құдайдың адамдары haqiнда уақиялар, олардың іс әрекетлері һәм саяхатлары естілеу керек болған адамдардың атлары бар бірақ ескі келісімнің хабары неден ибарат негізінде ол жерде хабарлар көп мысалы исаның келуіне таярлық көру оның қай жерде һәм қашан туылуы һәм жаңа келісімнің аялары хақында хабарлар бар бірақ ескі келісімдегі екі нәрсе мен үшін ажыралып тұрады бірінші мен үшін әжайып болған нәрсе бұл құдайдың балалары израиль халқы бүткіл дүние бойлап адасып сарсан болып жүргені бір уақытлар құдайға бойсынып басқа уақытлар қарсылық көрсеткендері мені хайран қалдырады пайғамбарлар һәм жетекшілер не десе де құдай халқының қателер қылуы маңлайларына жазылған құдайға қарсылық көрсетіп жаман жолларда көп адасқан бірақ ескі келісімде құдай адамларын және өзіне қайтуға қайта қайта шақырған себебі ол екінші имконият үшінші имконият һam көптеген имконият беруші құдай бұл біздердің қателеріміз һәм адасуларымызға қарамай құдайдың қандай сабырлы екенін естетеді ескі келісімнің хабары құдай жаратқан иеміз өзінің халқы қайғырады һәм олардың оған қайтып келуін қалейді һәм біздердің сондай қылуымызды қалейді екінші хабар бұл адамлар ескі келісім хақында ойлағанда ол жердегі құдай ашулы ямаса ғазеплі. жаңа келісімде құдай өзгеше деп ойлап адасады бірақ бұл надұрыс ескі һәм жаңа келісімдегі құдай сөзсіз бірдей тек қана исаның дүниеге келмесінен бұрын аз ғана өзгешерек көрсетілген мейірім шапаат деген сөздер ескі келісімді суретлейді біздер құдай хам оның ажайып сүйіспеншілігіне топланған замлар арқалы емес ал ескі келісімге болған сеніміз арқалы ерсеміз шығу кітабының бабындағы он бұйрық жәмиетіміз һәм жеке әдептілігіміз үшін ақметлі болып есаптанады бірақ олар біздерді құдайдың алдында пәкленуге үндейтұғын нәрселер емес ескі келісім менен жаңа келісімнің қабары құдай ол сүйіспеншілік құдайы Оның менен шырасу һәм кеуілінен шығудың жолы бұл оған сенуіміз солай етіп біздер ескі келісімді бірге көріп шықтық құдай ескі келісімде өзінің халқы арқалы олардың саяқатлары дауымында, әмде пайғамбарлар арқалы біздерге сөйлегенін көрдік ескі келісімдегі барлық хақиқаттар жүрегіңізде ояны үшін дуа етеміз себебі ескі келісімде құдай бүгінгі күнде бар әм тірі әм өзінің сөзі арқалы сіз һәм менің, менің сөйлесіп атырған, құдай болып есапланады ескі келісімдегі сөзлерің қадемлерің үшін шыра жолымды жарық қылатұғын нұр деген аятты жүде жақсы көремін соның үшін құдайдың сөзін үйренетұғын жәмиетімізде бізлер тек қана мұқадес кітапқа сүйенеміз өміріміздің саяхатында мұқадес кітап жолымызды жарық қылуын қалейміз бұл қапте құдайдың жаңа келісімде сөйлеген сөздеріне дыққат қаратамыз кейінгі қапте